Елімізде жас таланттарға арналған ерекше музыкалық жоба бастау алды. Қазақстан Республикасы Мәдениет және ақпарат министрлігі 2025 жылы жас таланттар үшін «Жұлдызды жол» тележобасының басталғанын хабарлайды. Онда қатысушылар вокал, классикалық және халықтық аспаптар бөлімдері бойынша білім алады. «Жұлдызды жол 2025» – бұл болашақ жұлдыздарды қолдауға және елдің мәдени мұрасын дамытуға бағытталған ерекше алаң. Жоба жас музыканттарға таланттарын республикалық деңгейде көрсетуге, ең білікті тәлімгерлерден білім алуға мүмкіндік береді. Еліміз бойынша кең аудиторияны қамтитын бұл жобаның басты ерекшеліктерінің бірі – Алматы қаласында өтетін шығармашылық лагерь. Онда іріктеу кезеңінен өткен қатысушылар бас қосады. Жас таланттар еліміздің ең мықты педагогтерімен, әртістерімен жұмыс істейді. Айта кетейік, қатысушылар вокал, сахналық шеберлік және актерлік шеберлік бойынша тәжірибе алмасады. Қазақстан Республикасы Мәдениет және ақпарат министрлігі және бірнеше серіктестермен қаржыландырылған жоба жас әртістердің талантын шыңдап, жарқын болашағына жол ашады.